Бейбіт атым игілігін көріп отырған дамыған мемлекеттердің бірі Қытай. Бұл елде атым электр станциясы салынған провинциялардың әлеуметтік экономикалық көрсеткіші көш үлгері. 10 жылдың ішінде шағын шаһарлар мегаполиске айналып, елді мекендерге қала статусы берілген. Қытайдағы тілшіміз Руслан Бақытбекұлы сол өңірлерге арнайы барып, даму қарқынын көріп қайтты. Қытайдың атом энергетикасы саласының дамуы 90-шы жылдардан бастау алады. Қазір алпауыт елде 57 ядролық реактор бар. Солардың бірі Яньюнган қаласындағы Тяньвэн АЭС-і. Ядролық станция аумағы 300 гектардан асады. Теңіздің жағалауында тұр. Іші кәдімгі шағын қалашық. Жол белгілері мен бағдаршамдар қойылған. Өзінің асхана, дүкен, дәмханасы бар. Ал тура жанында 10 шақты елді мекен орналасқан. Бұл ауылдарда 146 мың адам өмір сүріп жатыр. Жақсы көріну үшін әкімшілік ғимаратының шатырына шығып алдым. Міне, арт жағында егер көрінсе, атом электр станциясының реакторларын көруге болады. АЭС салынғанға дейін жергілікті халықтың табыс көзі балық пен теңіз өнімдері болған. Кейін іске қосылған соң тұрғындар жұмысқа тартылып, еңбекпен қамтылды. Атом электр станциясында қауіпсіздік қатаң бақыланады. Станция жанында ғылымға негізделген бірнеше институт пен орталық қатар жұмыс істейді. Қытайлық мамандар қабырғасы жер сілкінісі мен жойқын тайфундарға төтеп беретінде есеппен салынған деп сенімді түрде айтып отыр. АЭС бұл энергетикалық қауіпсіздік. Мәселен, Тяньвэн АЭС-інің құрылысы тұтас Цянсу провинциясының өнеркәсіптік және энергетикалық құрылымын реттеуге тиімді ықпал етті. Қытайдың шығысындағы энергетикалық қауіпсіздікті қамтамасыз етті. Ең бастысы кешенді өндірістік кластер жасауға мүмкіндік берді. Қытай елі 2035 жылға қарай атом энергоблоктарының санын 100-ден асырады. Қазірдің өзінде көрші елде 26 ядролық энергонысанының құрылысы жүріп жатыр. Биылдан бастап тағы 11 энергоблок салу туралы шешім қабылданды. Руслан Бақытбекұлы, хабар, Қытай халық республикасынан.